Келер жылы Батыс Қазақстан облысындағы елді мекендерде 500-ден астам бейнебақылау құрылғысы орнатылады. Соның ішінде қаладағы көп қабатты тұрғын үйлердің ауласын қамтуға басымдық беріледі. Камералары жедел басқару орталығына қосылуы тиіс. Сонда қылмыстық істердің ашылу көрсеткіші артқа түсері анық, дейді полицейлер. Бұл қаланың солтүстік шығыс беті. Әкімшілік аумақта 34 көпқабатты тұрғын үй бар. Мұндағы аулаларда небәрі 12 бейнебақылау құрылғысы орнатылған. Биыл осы учаскеде 62 қылмыстық іс тіркелсе, соның 18% ғана камераға түскен. Тұрғындар қауіпсіздікті қадағалау шараларын күшейтуді сұрап отыр. Я считаю, конечно, надо, чтобы... Біздің ауланың әр бұрышына бейнебақылау құрылғыларын қою керек. Мұнда жалғыз камера тұр. Ол ауланы тұтас көрсете алмайды. Оның үстіне теректер кедергі келтіреді. Көбіне ұрлық қо. Ұрлық көбіне ашылады. Камера керек әлде. Бір 10 шақты камера болса, әлі де қоятын жері бар. Мен де әлі мысалы өзімнің не түрген орнатайын деп жүрген, мысалы пландап жүрген өзімнің үйлерім бар, қай жерге қою керек, қай аулаға қою керек екен. Өйткені сол жерлерде де қылмыс болуы мүмкін. Жедел басқару орталығына қаладағы 628 бейнебақылау құрылғысы қосылған. Соның 300-ге жуығы қауіпсіз аула жобасы аясында орнатылды. Биыл полиция қызметіне қылмысқа қатысты 3000-нан астам қоңырау келіп түскен. Камералар арқылы соның 133-і ғана ашылды. Полицейлер келер жылы бейнебақылау құрылғыларын көбейту көзделгенін айтады. Былтыр жылы 85 қылмыс ашылды. Қазіргі таңда 26.4%-ға ашылу қылмыс саны көбейіп отыр. Әкімшілік құқық бұзушылық бойынша қазіргі таңда 16.199 әкімшілік құқық орын алып отыр. 2024 жылы 500-ден астам бейнекамера соны сатып алынуды жоспарлануда. Оның 120-сы теректі аудан бойынша орнатылуда. Аудандарда қазір 520 бейнебақылау құрылғысы жұмыс істеп тұр. Ал Ақсай қаласында Smart City жобасы негізінде көшелерге 210 камера орнатылған. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, Хабар 24.